ортада. Сері дидар, жырау дидар, айтыстың арттан бері қағын жәмі болған қарағымдың серісі, дидардың соңына ерген інісі, ұлан ғасыр, қамиып ортада, сюжет. Алдымен ақындар тұрған қысқаша мәлімет. Киелі өнердің жүйелі сөздің қадырын білетін қазақ елінің жүрегінде өрелі өлеңімен өрнекті із қалдырған жыр жампоздары Кемпірбай, Шашубай, Досбейлердің жолын жалғап жүрген бүгінде айтыстың арыстанына айналған Қарағандының тумасы Дидар Қамиев. Ол айтыс сахнасында орамды ойларымен, айшықты тіркестерімен, маңғы болған мақамымен көрерменнің көзайымына айнала білді. Көптеген халықаралық республикалық айтыстардың бас бәйгесін еншілеуі осының дәлелі. Төл өнерге деген махаббатымен қанында тулаған дарынымен 2018 жылы айтыстың ақтаңгері атағын иеленді. Дидар осы айтыста інісі Ұлан ғасыр Қамиевпен жыр тұлпарын жарыстырмақшы. Дидардың інісі Ұлан ғасырда жас ақындар айтысында топ жарып жүрген жүйріктің бірі. Ұлан ғасыр айтысқа 10 жасынан бастап қатысып, айтыскерлікпен қатар батырлар жырын жатқа айтуға арналған сайыстарда да жеңімпаз атанған. Дидар деген жүрсіннің балдызы деп көп ақын жүруші еді қорғаныптым.
балдызының ең кенже інісі боп төрге алыппын. Сондықтан балдызыңды қолдап отыр алдына алға шыққан ел халықтың. Ендеше дидараға өкпелеме, өзіңдікін өзіңе қолданыппын. Әй, ал көрейік айқасқан қалай екен еңерке балдызымен ермадыптың. Әуелі суарған оны жүрсін ерманы еді. Мұнотқан дидар дейтін ағатайым, салған осы ақындық жолға мені. Қолға алғаш ұстатып домбыраны айтыстан айтысқа келуімді қолдап еді. Бойымдағы оят өр намысты, ақылмен кеңестерін берді әуелі. Шыққан жаннан ешқашанда қорқушы болма деді. Сағына тап ол сенің бақталасың, сондықтан еш аянып қалма деді. Аяушылық болмасын қарсыласқа, тасталқағы жеңесің сонда деді. Алыссаң атаңды жық деген сөз бар, тектен-тек айтылмаған олда деді. Осындай рухты сөздер естіп алып, айтыстардан боп жүрдім мен дәмелі. Алматыға шақырылдым, қарсыласым өз ағам болған еді. Ал енді ағамаған өкпелеме. Ал енді дидағаға өкпелеме. Қарсыласым өзіңіз болған еді. Әй, айналып кеп ақыры өзің түстің басқаларға орғасып нең бар еді. Thank you.
шығатын күлменен. Сахын адам өзгеріп аяқ асты ағаңа айтып отсын суық өлең. Мына сені өзгерткен не нәрсе кел, тіліңнің шаға бердің уы менен. Құшағыма сиятын інімен ғой, теріңе сыймай отсын бүгін ерен. Айтпақшы үстіңдегі мына жапан, өз жапаным екен ғой шыным менен. Өзіме қарсы шығып отырсың ба, бұшын үй шапанымның бұғы менен. Болған соң қисса менен дастан бойда, асқар қайда? Нұр Отан партиясы биыл үлкен бес айтыс өткізуді жоспарлайма. Сол бестің алғашқысын Алматыда отбасылық айтыспен ашқандайма. Бұрын бір ақын қосқан шаңырақтар бәйгеге екі жүйрік қосқандайма. Бұл айтыс керек жоқ деп интернетте кей жұрттың жанарынан жас парлайды. Негізі таңғалатын түгі де жоқ, қайта айтыстың абыройы аспандай ма? Нұр Отан отбасынан бастап жатыр, отанда отбасынан басталмай ма? Танымай алпамыз
Макгрегорды батыр деп сенесіңдер. Үлгі тұтпай Ахмет Міржақыпты UFC-да шыққандарға ересіңдер. Таң атқанша солардың бойын көріп, түске дейін ұйқыдан өлесіңдер. Оқымай оян қазақ дегендерді, тек ұйықтататындарды көресіңдер. Сахнада тұсауыңды кескен жүрсің.
ұлым келді, сүйіншіні осынау естер білсін. Ағайын бір қошемет қылыңыздар, көңілі ағамыздың қош болып жүрсін. Ал енді мұнасызге бұрлайын, сауалым мұнасызды сескендірсін. Әй, отбасыңа жас сәби келіп жатқанда, отбасылық айтыстан естер жүрсін. Жан емессің, жыр өлеңде салақ адам. Жалпы салақ, ұланда өзімізбен айт салат. Кезегіңді көп созып әреңдердің, негізі бауырыңда тарт салат. Бұқар жырау атындағы орталықта берушең жыртенмеден жалпы сабақ. Қобыландыдан қозғасан қобарасын, алпамыстан айтасын алты сағат. Ал енді кезегіңді мен берейін. Уақытты отыр Алматы халқы санап, әй, мектебімде отырым деп ойлап қалып, бір өзің жырлап жүрме жарты сағат. Біздердей ұстаздар ғой негізінде, бұл күнде
қалады. Сіңіріп баба жырын, ана тілін бізден алып ұрпаққа тапсырады. Ұлттық кодын өшірмей ұлтымыздың руханияттың шыңына нақ шығады. Ал сенің қатарларың істеп жүрген тірліктен негізінде от шығады. Танымай бабаларың осы күні болып тұр батыс пенен ақ шұраны. Жыртыңдаған әндерге құмар болып жыртыңда десең оны жатсынады. Жын ойна әншілерді жұлдыз көріп суретін бөлмесіне жапсырады. Олардың бетін беріп бұру керек, әй, ақыретте қиын ғой хақ сұрағы. Нәғіз жұлдыз кешегі жыраулар ғой, даланың пара ділмар жақсылары. Олар жай жұлдыз емес темір қазық, жарқырап көрінетін ақ шуағы. Жас түлек жастарыңды, тас түлек, жас түлек жастарыңды қараңғыдан жарыққа ап шығады. Әгигәдің, әгигәдің. Бұл залда үлкендер бар, жастар басын, соларға бұрам ойдың бастарнасын. Некенің үкімі бар шариғатта, жас ұрпақ махаббатқа мас болмасын. Молданың алдын көрмей бозбалалар қолды қолдарын сумаңдатып бос қылмасын. Аяқ асты құрылған шаңырақ көп, ойлануға бәріне кеш болғасын. Талай жастар жасын, бағасыз махаббаттың кесірінен шарасыз шағалақтар тасталмасын. Некесіз қатынастың көптігінен жетесіз жастар өсіп аш қалмасын. Отаның отбасыдан басталмай ма, отбасы отбасудан басталмасын.
қатысайыншем демем, көпке бармай қойды ғой қуанышым. Бұл шығып тұрған үшінші қамиып, Айдар қамиып. Жиналды біліп тұлғыз.
Гиннестер рекордына мүнгі бүмен. Қымыз пісіп кіргенін біліп тұрмыз. Идеяның авторы Аман Жолдай, аға мекен қошемет қылып тұрмыз. Тура сол Қарағанды топырағынан туып өскен үш бірдей жігіт бұл біз. Бір үйдің екі ақыны сахнаға талай шыққан олжағын ұғып тұрмыз. Ал біздер бұрын соңды тарихта болмаған бір істі қылып тұрмыз. Бір мезетте мың күбі піспесек те, бір уақытта үш ақын шығып тұрмыз. Гиннестер рекордына кірмесек те, айтыстың рекордына кіріп тұрмыз. Айтар ішкі байғаным бар.
барар екі-үш қойларың бар. Ол аз десең кредит жабамын деп екі-үш жұмысқа кіріп қойғаның бар. Әйір ертегі айтар әжелер қалмай барады, сериал жаулап алған ойларың дәл. Әженің әңгімесін тыңдап өсіп әлемге танылмады қайдарындар. Қазақ үйдің ішінде отырыр ба қазағымның шығарған қаймағын бар. Зере сөзін зердеге тоқып өскен бұл сөзге абайсынды айғағын бар. Шоқандардың шоқтығы биік болса артында тұрған жоқ па айғанымдар. Бастан сайланыңдар, баланың тәрбиесіне бей жай қарап шекесі шалқып кеткен қайғауым бар. Бабаңның кім болғанын айта бермей бабаңның кім боларын ойланыңдар. менің осы ойыммен келісетін қасымда ұландасыр айдарым бар. Әмина. Әрқашан қорғанышым болған демеп, ал менің туған жылым 99, жасап алып отқан жоқ қолдан дерек. Ендеше дәл осыны пайдаланып қазылар жаққа әзіл жолдау керек. Әй, біздерде 8 де бар, 9 да бар, ал енді тек бірыңғай, әй, ондар керек, әй, ондар керек. Ей, ағайын! Өлеңі бауырлардың айтыл дерек, келтіріп өткен күннен айқын дерек. Екеуі тоқтаймыз деп жатыр ғой, деп ойлап ем тағы да бірдеңе айту керек. Олай болса мен де орнымнан қозғалайын, қошемет бол селімнен айқын көмек. Жүлдені күтетінде уақытым жоқ, ертең қойдың кезегі қайту керек. Біздің қасы Аминдардың отбасын айсын қалайсын. Қазығы бірге қотырсыңыз. Бұрынғай оғын, көксен ұқай.